Bunu kazır endi akыр осы сессияпатты берип атса, колтаңбаларыңызды берсеңиз, жакшы болор мет деген менин оюм, сунсун. Сиз мисалы үчүн жасап кетсеңиз, кажыр. Булай, мен жана бирөө оюм туура сөйлөгөнүм. Мына китептин спонсор болгон акырлардан. Анын спонсору 95 миллиондун подкасты. Казагы чыгарып мамиле. Китептин деген кыска акын драматург болгон Маша академик жерибиз 95 миллиондун подкастына башкалды. Асын сонтон менин ана жазганым формулатын беришиң болчу. Жо, керисинче эле. Болсо мотай формунун төрөгасы. Төрөгасы деп сонда кичкене жаксы болома деп турмун да. Я, жаксы адам сүйт. Жо, болмаса, жетте болмаса эмес эле таң казыр. Бир эки өзүмүздүн жаңа нелерге деп атты казыр таң. Я, сонда жаңа ашыгына элин тайтып жаңа ашыга болгон болсо, мен мектебим үчүн жаңа бүткүл Кахпалин мектепке бир кітап берип турдум. Я, мектепте. Оңтүстүктүн 280 библиотекасына бир бирөө түгөл таратып бердим. Энди жаңагыдай болсо сурагын адамдарга мисалы Сарабиндин аксакалдары келип, солар келип жана бир 30 кетип турап алды. Ошол үчүн эле жаңагыдай өз кошкон азаматтар бар эле. Соларга берейик бир бирден үлкөнүрөөк үлкөнүрөөк курак сонун адамдар бар. Соларга бир эскерткич болсун деп сүйтүп турап анам. Эл көрүнө кабар жетпей калат, өйткөнү мен ауылга келейин деп эдим, карантин деп жанагы акимдерим да тыртысып жанагы аудандын акимден аса алмады. Содон жанагыдан чыгармадык. Мен келип кетсем, мисалы саган келип жыналсатсак, эртең саган тийишүү мүмкүн, анда бермек деген сурай бар. Жок, ол киши менен айтты, талай кастып көрдүм. Көрбөй таануу сабагын өткөзгөн жоксуңар бердегимек деп. Кадимги аудандар бекитирип алып, көрбөй таануу сабагын 2 жыл бою өткөзбөй отур дегендек. Болсун, атага аруакка карсылык деген бул түрлү жакшылыкка бармайт. Бала чага өсүрүп отур го. Сондуктан аруак менен алысуу өсүн сендерге зыяны тийбесин деп сендерге мисалы келип барып менин баламдайсыңдар го. Мен кызматтериме болуп тийсет олар айтып экен. Сондуктан сендерге жанагы зыян болмасын, не көрсөм өзүм көргөндүк жанагы осу эскерткич турду. Энди эскерткич чыгасы мынакей агаларына жаңы орун көрсөттүк. Жанагы жолбар соккан деген эс бар го, билесиң го. Сосын отарга эскерткич чыгасы аткан эстайбордун жасайт. Он барана түнү бастаган 61-жылы Порт-Азиянын чемпиону болгон атка эскерткич жасатып отурмун мына биринчи конорумага. Ильяс атабыздын гана ичине бала мүсүнүн жасап мен бүтөйүн деп калды. Сонун баарын кыпкызыл карсылык менен туура согуш менен жасап келатырмын. Сондуктан сендерге кызмет туудуран бир күн айтып эртең жумуштан босоп калсаң мен сенин бала чагаңды асырамайм го. Зыяным тийбесин деген оймен ишкасына салмак салган болуптун. Бирок өздөрүм айтуу мынадан кийин жанагы элге айтып берип мындай ауданыбызда ушул тыршып болуп атыптыр мындай Ильяс атабыздын эскерткичине көмөк кылыңдар крестьяндар мисалы жанагындай элдер жанагы түнү басып барып мисалы бирөө биле бир эртең мисалы мына биздин абалдын азаматы мына жанагындай жолбарыс сокканга эскерткич тургузуп атыр экен коллективин мен курмагам да өзүмүн буларга айтты деп утураг главврач сиздик болуп жүрдү замглавврачка барып айттым мына бир күндүк көмөктөшөсүңөрмү больницада эң үлкөн коллектив го 600 бирдем адам десем менин сөзүмдү эч ким тыңдамайт дейт жанаябайымды ондо сени артынан элди эртет деп коллективге башчы кылып эртең анау кетсе ордуна кандидат болупсуң го сен сондо сен калай сени коллектив сенин сөзүңдү тыңдамайт бир ауыз сөз өтсөң ондо немене жай хирург болуп эле жүрө бермейсиң ал сол сүйдөп айткан адам өтүрүп праймериз менен биыл депутатка өтүп отур 30 адам мисалы катышты мисалы биздин бир жерлесибиз өтпөй калды ал бул жанагы мен байлакты деген айтып бийликке жаккан адам сол жанагыдай өтүрүп дабыс алып мен айттым сен калай дабыс береди сенин өзүңн коллективиң больница саган сөзүңдү тыңдамайт сондо мына бүткүл аксоодон сен көрмөгөн аксоодон көрмөң үстүп өтүрүп депутаттар бар осундай сондуктан калкка өзүбүз айтып түшүндүрүүбүз керек эл биздики жер биздики бул келген кеткен адамдар келет кетеди калып калады мен ошол жерде осу баянбайдын урпагы өмүр сүрүп атыр го ошол жерде кошокшун адамдар эмеспи калай кеткендер калай кеткен чыгар бирок мындай өзүмдүн жанымдын ичинде бар сондуктан осу чабаны жанагы осу медал деген мен менен бирге иштеген арын агалар мисалы советкан ага кайтыш болуп кетти мисалы муну жакшы сыйласып жүргөн Кахпаев бар мисалы жанагы булардын баары картайды кубат кеткен чыгар аларды мүмкүн бийлик балдарына көчүп кеттиме айтпесе сол кишилер осуну эстимей аткан жок эстип атыр го бирок да келген жараган жок эми адам бөтөн эмес өзүбүздүн абал
Özümüzün azamatlar sonunda da sindir ayda jöndürme. Benim orta olsa yendi yeni adamın köp jinalatın yeri var. Okuşlara, babalara arkayı istip paradır. Sonunda da odanın olsun bir mədiyin ömürden sık kalmandır. O zaman otobüler rüt rüt kılap, kalk kılap, su ağadı tas kılap deyip kazak. Sonunda onda kirliğin başlar kedir, karakalık olsun da kalamız. Sen kalasın, ben kalam. Mesela bunu ufağımızın bir tane dostu arayık. Nacası atkarmakta, en kurbağında patrak student balda 5 mükünge sivilyesin bir yerdir. Pensiyonlar var, minimum. Bunlar 5 mükünge basıp atır, jardayın dostu. Olsun da istedim, Ramoshka deyip muğalim olan füzür. Bilesindir mi? Cumabek. Ramoshka deyip atın, Cumabek. Pensiyalar çıkıp etti, minimum ya saat azı bulan. Sol ay beke yalıp otur, 30 min. Дейді, осында болған, осы жерде мұғалім болған. Осы кейін ана қасындағы бақшадан шықты, е, бізге ұялып отыр, ұялып отыр, бір час беріп қойш. 30 мың пенсияны жіберіп, деп мысалы. Бас жетекші. Сонда мысалы өзіміздің жаңағы жігіттер өстіп көмектесіп отыр. Ал чатқа жазып жіберді, Жұмабек Рамазан, Жұмабек 30 мың деген салды, чатқа жазып жіберді. Ал енді миллион сапырып жүрген жігіттер бір тиын ақша босқан жоқ. Осы ауданның құрметті азаматтарын алғандар. Солдар жаңа бір тиын ақша бөрбайын маған не керектігін әңгімелестік. Бұл бір тайдың елдің ұран қылып көтерген батыры. Матай деген елдің кәдімгідей қасиет тұтқан адам. Сонда біреулер үшін ауданның құрметті, Ақсу ауданының құрметті азаматы, Ақсу елінің құрметтеген адамы. Жаңағыдай мен құрмағанда сол құрметті азаматтар өздері үндеу көтерді 20 мыңнан берейік деп. Сол 20 мың бермей қой. Сіздер, құрметті қонақтар, қош келдіңіз Естаяға. Бүгінгі кешіміздің бас кейіпкері, зергер, мүсінші, қолөнер шебері, жерлесіміз Даубай Естаяғамыз. Қошеметтеріңізбен қол соғып қарсы алайық. Даубай Естай Серікбайұлы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан Республикасы, Суретшілер Академиясының академигі, Карл Фаберже орденінің кавалері, халықаралық Тұран сыйлығының иегері, Жүргенов атындағы Өнер Академиясының доценті, ұлттық қолөнер шебері, зергер. Даубай Естай Серікбайұлы 1964 жылы 24 маусымда Алматы облысы Ақсу ауданы Қосағаш ауылында дүниеге келген. Осы ауылдағы Абай атындағы орта мектептің 1981 жылғы түлегі. Алматы қаласындағы Гоголь атындағы көркем сурет училищесінің, Жүргенов атындағы өнер академиясының мүсінші мамандығы бойынша тәмамдаған. Зергердің алғашқы ұстазы өзінің әжесі Күлсін әже болған. Қарт әже немересін қағазды бүктей отырып, үстіне сызу сызып, оны қиып отыруды үйреткен. Осы арқылы немересін ұлттық ою-өрнектің қыр-сырын түсінуге баулыған. Сонымен қатар еңбекті сүйуге, ұқыптылыққа, әсемдікке тәрбиелеген. Бұл туралы атақты қолөнер шебері өз естеліктерінде айтады. Естай аға, қасиетті туған жерге қош келдіңіз. Естай ағамызға әжелер шашу шашады. Өзіңізге арналған Абай атындағы орта мектеп оқушылары дайындаған шағын танымдық поэзия минуттарын арнаймыз. Туған жер, о туған жер кең пейіл, құшағы кең, саған қарай, саған көңіл бұлқынар күш жағыңмен. Сағынышымды қанат қып, саған қарай, балапандай талпынып ұшамынмен. Алақаны анамның топырағы, сендік махаббатымның оты жалып. Сені қалай сүйудің керектігін мен ешқандай кітаптан оқымадым. Сенде таста қастерді аспандалау, сенде жанды тербілетер дастан барау. Менің мынау өмірге құштарлығым сені жақсы көруден басталғаным. Кешірмесең жатқылықпен жаныңды жараласам, бар сырымды бүкпесіз саған ашам. Мен ел кезіп кетермін отансыздай үмітімді ақтауға жарамасам. Анау жерде құрбылармен танысқам, анау жерде құрбы жанмен табысқам. Жолдар анау шұбатылып, шан басқан, таныс өлке таныс аймақ, танысман. Айналайын ата мекен, ақ мекен, қандай қазақ іздеп сені тап
мекен, айналайын атамекен, ақмекен. Туған өлке, тәттікен ғой, тәттікен. Шабындықтар, егістіктер, тоғайлар. Төбелердің төбесінде көгайдар, ақша бұлтпен араласы балаққа сағым болып бара жатыр көбайлар. Таныс өлке, таныс аймақ, таныс ма. Туған жер ай, күнімде сен, дінімде сен. Тағдыр сендей сүйесе, сүрінбесем. Керегі жоқ, басқа абырой, басқа тақта жетіп жатыр, тек өзің ұлым десем. Ағында менің ақсуым, ақырыға бағасын, айтылаған ашумен ақтарды асқар сабасын. Тастар қуым, шапшуым, қарасан қайран қаларсын. Жалғыз жазғы бір кеште жағалаудың жағасын. Естай ағаның қолынан түрлі зергерлік бұйымдары, сәукеле, өңір жиек, білезік, құдағы жүзік, сырға, сақина, бой жеткен белбеуі шыққан. Зергер қолынан халқымыздың батырлары мен хандарының қару жарақтары мен сауыт саймандарының түр-түрі жасалды. Атап айтсақ, ханның аса таяғы, өткір қылыш, найза, шоқпар, түрлі кездіктер, тағы сол сияқты қару жарақтар. Олай болса, сол зергерлік бұйымдар туралы мәліметтер ала кетсек. Зергерлік бұйымдардың алуан түрі бар. Олардың дені әшекей, әйел әшекей болып келеді. Бұл бұйымдар эстетикалық сұлықты көрсетіп қана қоймай, салт-санаға, дәстүрге сәйкес бір қатар функциялық мән-мағынаны білдіріп тұрады. Сондай әшекейлердің бірі құдағы жүзік. Жұмсақ, қауғауға төзімді, оңай өңделетін металл, күмістен жасалған. Қос саусаққа бірдей киілетін, үсті шаңырақ тәрізді жалпақ, беті көлемді, кейде күмбезді болып келеді. Жарқыраған ашық түсті күмбезге екі жерден шаңыраққа ұқсас өрнек немесе кей кезде үшбұрышты дөңгелек секілді өрнектер салынған. Жүзіктің ортасындағы бөліп тұратын ұзын сопақша келген пішін некені сақтап қалуға үлкен рөл атқаратын ұрпақтың жалғасты ырымына негізделген. Құдағи жүзік. Құдағы жүзікті қыздың анасы құдағына бір жылдан соң тарту ету үшін арнайы жасатқан. Бірақ барлық құдағыға бірдей мұндай дәстүрлі тарту жасалмаған. Құдағы жүзік жана түскен келініне аналық мейірім шуағын төге білген парасатты құдағыларға ғана және құдандалы екі рудың бір-біріне ынтымағы үшін сыйға тартылатын дәстүрлі сыйлық. Екі саусаққа кигізілуінің өзіндік себебі де бар. Екі елдің баласы тіл табысып, бір шаңырақ көтеріп, бір отбасыға айналды дегенді білдіреді екен. Ірге көтерген шаңырақтың босағасы берік, ғұмыры ұзақ болуын қос құдағи осы жүзіктей берік ұстап, көңіліміз күмістей таза жарқырап жүрсін деген ниетпен тағылған. Оң қолының ортаңғы екі саусағына кигізгенде, төрт саусақ сыртын түгел жуық жауып тұрады. Зергерлік бұйымдар көбінесе асыл тастармен безендірілетін болған. Қазақ оны тас немесе көз деп те атайды. Мұндай салыстыру да кездейсоқ емес. Орнатылған тас бәрін байқайтын, қорғайтын көз ретінде қабылданып, онда сыйқырлы күш бар деп саналған. Үлкен таспаққа қабығына ұқсас жүзіктер ұзақ өмір символы деп қабылданған. Өйткені шығыста таспаққа ең ұзақ жасайтын жәндік деп есептелінеді. Құдағы жүзік адамдар арасындағы сыйластықтың, адамдарға көрсетілген ілтипаттың, құрметтің белгісі. Білезік – білекке тағылатын әшекейлі сәндік бұйым. Білезік сөзінің түп төркіні білек және жүзік сөзінен туындаса керек. Білезік қымбат металдардан жасалады. Білезіктің көлемі, пішіні, әшекейі әр алуан болады. Оған асыл тастардан көз орнатылады. Алтын не күміш жалатып, лажылап, эмаль бағдарлап та соғады. Арзан білезіктерді, мысалы, қола, жез, мельхиор тағы басқа металдардан жасайды. Оның құйма білезік, қос білезік, қуыс білезік, бес білезік және тағы да басқа түрлері бар. Өнершек. Өнершек кеудеге тағылатын әшекей бұйым. Дәстүрді қазақ қоғамында өнершекті мереке күндері қыздар мойын омырауына сәндікке таққан. Өнершек төрт бұрышты кеге, бірнеше көміс тілікшеден тұрады. Олардың аралары қатар түскен бірнеше жіңішке шынжырмен шығыршық арқылы жалғасады. Қазақ шеберлері тілікшелерді жұқа немесе арасын қос етіп, ордасына ақ балшық толтырып жасайды. Әр бөлігі қалыптау, сілкелеу, алтындау тастар орнату әдістері арқылы әшекейленеді де түрлі ой өрнектер түсіледі. Сәукеле,
Сәукеленің өңізгі бөліктері тәж төбе, құлақпау артқы бойы. Сәукеленің төбесі қиық қоныс тәрізді болып келеді. Оның төбесінде тәж деп аталатын жартылай дөңгелек айдары болады. Оны асылтас, алтын, күміс, меруерт, маржанмен бөлектеп, алтын жіппен әшекелейді. Сәукеленің төбесінің биіктігі 2 сүйем, кейде одан да биік болады. Сәукеленің өлшеп пішіп алып, ішіне астар, сырт жағына бидай шүперек ұстап, жиі етіп сырайды. Одан соң оның сыртынан қамқа, дүрге, торқын сияқты асыл матамен тастайды. Сәукелені әшекелеу үшін оның тісінің сыртынан зер жіппен тоқылған оқыларды белдеуден басады. Мектебіміздің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Сағынбекова Бақытгүл апайымыздың арнау жолдарын қабыл алыңыз. Қош келдіңіз, құрметті Естай Серікбайұлы. Сізге арналған жыл шумақтарын өзімізге арнауға рұқсат етіңіз. Естай зергер қол өнердің шебері, шабыт жігер, уақыт оған керегі. Бала кезден әуес болған өнерге әжесінің үміт еткені зергер. Қол өнерді серік қылған жасынан, түйін түйіп, күміс алтын асылдан, қаруларын батыр менен хандардың жалғастырып алып келді ғасырдан. Жүзік сырға әшекейлер бағалы, небір өрнек көрген көзге жағады. Сәукеле мен білезіктер сән түрлі ұлттық бұйым жаулап алар сананы. Осынау бір саф өнерді дамытқан, біздің елден шыққан небір алыптар, сол алыптың бір өзіңсің Естайым, зергерлікті өн бойына дарытқан. Хан күмбезін күлтөбеге орнаттың, ата баба рухы сізді қолдап мың. Түркістаннан қол бұлғайды көнесіп, өткен күн мен бүгін күні жалғатты. Сөз кезегі кешіміздің қонағы Даубаев Естай Серікбайұлына беріледі. Әрине менің махаббатым шексіз бұл ауылға, Қосағаш ауылына, Қосағаш адамдарына, бұл жердің топырағына, қасиетті топырағына, мына шаңыраққа, киелі шаңыраққа, мына туыстарыма, ағаларыма, әпкелеріме, достарыма, іні қарындастарыма, үлкен сондай анау Астанада болсын, Түркістанда болсын, Алматыда болсын, әгі бар емес жоқ қой. Көңіл, ілтипат, осында құрмет көрсетеді, бірақ туған жерінен алған құрмет ол ерекше. Ол еш нәрсемен салыстыруға болмайды. Өйткені қайда жүрсем де менің жүрегім Қосағаш деп соғады, менің жүрегім Ақынсар ауыл деп соғады. Берікбол ағамыз осыған себепші болып, Естай қарағым, мен сені танымайды екем, мен танымаған кейін ол не сөрім, мен танымаса, значит, сені көп танымайды деп, бұл кісі мені матайлардың чатына менмен деген үлкен сыйлы құрметпен жүрген азаматтардың чатына кіргізіп, мен туралы жазып, олар бәрі маған шығып, осы аяқ астынан бір жұлдыз болып кеткен дейтін түрім бар да бір. Енді өзіміз енді біздің ауылдың бір қызық бір мінезі бар, осы Қосағаштың мінезі бар. Тым қарапайым біз, тым сабырлы, тым сондай жаспыз ба, жуаспыз ба, сондай бір. Бірақ енді ол әрине отымды бір жағынан. Қарапайым болған ол жақсы ғой. Бірақ кейде бір мақтану, бір мен деп шығу со жағы бізге жетіспейді. Со жағын қол қалатын болса, Берікбол ағамыз сияқты қолдап, үстіп жетелесе, әрине біз бір-бірімізді танып, нұр үстінде нұр болады. Мына бүгінгі, мына қазіргі бағана ғана біз өнер мектебінде болдық, ген музейде болдық, өз жерде де дайындалыпты, өнер мектебінде оқушылар жиналып дайындалыпты, мұғалімдері бар. Ал бірақ, беке, қалай, біздің Қосағаштың деңгейі, ә?
Ерекше, я? Адамдары қандай? Сұлу, я? Жаңа айтылып жатқан әңгіме сөз мен өзім бір диктовать етіп жазып қойған сияқты да, менің сөздерімді қалай тауып алған деп мен таң қалып отырмын ғой. Жақсы, жақсы дайындалыпсыздар. Айтып жатқан әңгіме, айтып жатқан тақырып мына неде жобаның ішінде бар, соны алып көрсетсем. Ол қолөнер деген мынандай нәрсе ғой, мен үлкендерге емес, мен осы жастарға деп әрқашан ойлаймын, осы жастарға көрсету керек, жастарға білдіру керек, жастарға жастардың бір бір сезімін ояту керек деп. Ол әлгі бұлақтың басын ашып берсе, лақ етіп төгіледі ғой, арғата жыра болады, арғата көл болады, көлден теңізге айналады. Сол сияқты мен күмәнім жоқ, араларында болашақ мықты тұлғалардың отырғанына, болашақ мықты өнер адамы болсын, болашақ мықты ғалым ба, болашақ мықты бір қоғам қайраткері ме, болашақ мықты білмеймін бір керемет батыр тұлға отырғандар отыру мүмкін осы араларыңда. Ол міндеттерде бар, өйткені бірақ соны ояту, сол батырды, ұйықтап жатқан батырдың жүрегін ояту осындай іс-шаралар. Мен қазір кішкентай ғана әйтеуір алыс жол болғаннан кейін өткенде уәде беріп осы жерден бір шеберхана ашсақ деп содан ана досым Ерікті ертіп алдым. Ерік, сен енді қолыңнан келеді, істеп жатқан жұмысың барлығы менің ойымнан шығып жатыр. Мен қосағаштан кішкентай бір шеберхана ашсақ, соны арғарата мен өзім жоқ болсам да мен телефонмен айтып түсіндіріп не керегін айтып отырсам, сен балаларға бас көз болып практикасын көрсетіп тәжірибеңді көрсетіп арғарата жалғастырсаң, мүмкін күндердің бір күні іштеріңнен озып шыққан бір екеуін, төрт бесеуін Алматыға шақырып қонақ қылып сол жерде біраз үйретіп жіберем, сөйтіп мақтануға да болады. Осы өнерде жүріп, осы қолөнерде жүріп көп көре бір деңгейге жеттік. Сол деңгей республика емес, халықаралық деңгеймен сайысып таласқа түсіп әр жиі-жиі жеңімпаз болып жатқан жайымыз бар. Сондықтан сол өнерді, сол білімді, сол тәжірибені мен берсем өздеріңе, мен осы үлкен бір парызымды орындағандай болам. Ол үлкен іс, ол ұлы іс, ол ойлаймын оның үлкен сауап болады деймін бәрімізге. Үйренсеңдер сендерге жақсы, үйреніп кетсеңдер маған жақсы. Сондықтан міне кезінде сабақ алдым ғой, Бақыт Карипова отыр міне сұп сұлу болып, алғашқы осындай маған жеңге болып келген кезде мұғалімсің ба, жоқ жеңгемсің ба, ойнайын ба, жоқ тыңдайын ба деп біраз қиналып жүрдім ғой. Сөйтіп жақсы менің мұғалімім болып осы Бақыт Карипованың тәрбие алдық бәріміз, міне Білісбек отыр, Ерік отыр, бәріміз міне осы кісінің тәрбиесін алып. Балжан апамыз отыр міне, сіздерге қандай мынандай ұлттық дәстүрлі киіммен отырғандарыңыз өте жарасып тұр. Сіздерді көргеніме қуаныштымын, не деймін. Міне өздеріңіз сияқты кеше ғана мектепте жүрген қызым Зия сол өнер академиясын бітірді. Мен о баста бұл қызым Архимед мектебінде, физика математика мектебінде ағылшын тілін осы үшеуін 9 класқа дейін оқыды да аяқ астынан мен дизайн
болам деп дизайнға түсті. Бұл жерде 2 жыл оқыпты. Сөйтіп академияға мен зергер болам деп, ең соңында бәрібір менің жолымды қуып, қазір зергер болып кетті. Зияның өзінің бір бағыты бар, өзінің бір стилі бар, өзінің бір мына зергерлік өнерде, зергерлік мына бір өзінің бір несін тапты жолын. Бұл жерде барлығында ана жерде болатынай сталь дейді ғой. Кәдімгі несі жүзі өте асыл металдан жасалған несі декоры дейді. Ана көркемдеу жағы зерлеу жағы ол күміс, таза күмістен жасалған. Мынау да сол материал. Бұның өзегінде алма ағашы бар, өрік ағашы. Оның сыртынан мынау қырлармен тұрып қалған. Мынау қамшы. Енді қамшы. Күміс қамшы. Енді менің заттарымның барлығы күмістен, өйткені басқа материалды араластыруға болмайды. Неге шеберханада инструменттің құралдарының барлығы сол күміске арналған болғандықтан бәрі күмістен жасауға тырысамын. Мынандай белдік. Қазақта мақал бар. Ерте заманда, ертеде қазақ атамыз ер азаматтар боз баладан бастап үлкен қарияға дейін белдік таққан. Белдіксіз көшеге шықсаң, ол бір мәдениетсіздікті, ол бір сондай бір сөгіп, ондай адамды сөгетін. Мынау белінде белдігі жоқ, сондықтан ол бұл дұрыс емес деген сияқты. Қазақтың мақалы кемер белдік белдің сәні, кемерлі ер елдің сәні дейді. Өйткені кемерлі ер ол елдің сәні. Егер белгісіз болсаң, сен ешкім емессің деген сияқты. Мынау енді мынандай таза күмістен сыртын алтын жалап өстіп, мынау ауызға болсын бүйтіп шығып алу айтылып жатыр ғой. Сәукеле деп. Сәукелені міндетті түрде топтамамен бірге жүрген. Сәукеленің шекелігі болған, оның шашбауы болған, оның бес білезігі, сырғасы, оның өміржиегі болған. Өміржиек деген мынау қалыңдықтың омырауына тағатын мындай әшекей. Бұл мынаның салмағы 620 граммнан тұратын таза күмісте жасалған дүңгіржек. Мынаны сенде басқа көтеретін ұлғайда келіншек болса. Мен де батырдың есім ғой, Досай батырдың келінімін. Міне осылай мына тағып жүрген, бұны бағана сіз айттыңыз ғой, қызыңды 6 жастан бастап тапсыра берсе, 7-ден бастап тапсырып берсе, жетеді дейді. Ал 6 жасынан бастап берсе, асады дейді. Сондықтан ертеден кішкентай қызды несіндегі жасауы, қалың малы, соны ата-анасы, әкесі ертеден ойлап осындай дүниені жасатқан екен. Олар енді қосымша мойындық шыдай. Енді бұған қос білезік екі жағына. Айтты ғой, білезік деген сөз білекпен жүзіктің қосындысына шыққан бір термин. Білезік деген. Мынаның атауы бес білезік. Ол неге? Ол бес саусақпен біріккен білезік деген сөз. Бірақ бес саусақты бірдей жасалған кезінде атамыз. Бес саусақпен біраз жүргеннен кейін мына бармақпен ішінаша кетіріп жасайды екен. Сондықтан мына үш саусаққа таратын қылып үш жүзікпен жасалған, бірақ атауы сол бес білезік болып қалды. Мынандай топсасы бар, былай ашылады, былай қол салады да бірінші сақинаны тағады, одан кейін барып мына қол салынан бетін.
Да. Мына шашпау. Мына шашпаудың бір неше функциясы бар. Ол шаш өрілген қызға өрімен бірге өріп жібереді екен. Жоқ, мен жоқ, білем. Мен жай ғана көрсетем. Бұл шашпау ретінде артта шаш өрімен бірге немесе өрімен бірге алдына бетіп тастай салады. Өрімен бірге. Бұл бір функциясы. Екінші функциясы. Шашы бар кім бар? Ұзын шашы бар. Кел қыз. Мына өрімен бітеді де бірге өріп жүреді де шашымен бірге тұрады байланып. Бұл тастай салады байланып. Ол шашпау ретінде. Оның екінші функциясы бұл шекелік. Бітеді де. Шекелік ретінде де пайдаланады байланып. Оның үшінші функциясы бұл алқа ретінде мынаны қысқартады да мойынға алқа ретінде тағады. Бір-бірін сыртынан ашасың, ішіне салып бүйтіп алқа ретінде тағады. Енді төртінші функциясы бұл белдік. Сөйтіп бұл шашпаудың төрт функциясы бар. Қазақтың қол өнері қалай дамыған дейсіздер ғой. Ең бірінші, бұл тұрмыстық қажет. Кез келген қазақ үйдің ішіндегі дүние, ол бірінші тұрмыстық қажет. Оған жасалған заттар, ол міндетті түрде үш функциясы бар. Ол бірінші тұрмыс қажетке пайдалы, екіншісі мағына, ырымда терең мағынасы бар дүние, үшіншісі сәндік. Сонда үш функциясы бірге жүреді. Оның міндетті түрде көбінесе күмістен жасалған заттар ол денеге, организмге өте зор пайдасы. Мынау пышақ. Жаңағы құрышты жасаған неден? Металдан жасалған пышақ. Бұл да таза күмістен алтын жалатылған. Мынандай бір қызық зат бар. Бұл түйме деп аталады. Бәрің былай бір қарағанда ойлайды, мынаны не деп? Бұл сувенир ма? Бұл не зат деп? Бұл ер адамның статусын білдіретін атрибутика. Ол бір жағынан түйме ретінде, бір жағынан сәлдік ретінде. Ана ішікті жабуды тастай салады ғой. Қол түсіп қалмас үшін мынаны бір жағына байлап қойғанда, бір жағында ілгегі болады. Соның ішіне бүйтіп тастай салады. Сонда мынау өзінің салмағымен арттағы нені жабуды түсірмей ұстап тұрады. Енді мен оған екінші функция бердім. Ашылады да ішіне бірдеңе салады. Мынау білезіктің түр-түрі болған. Міне мына жерде екі білезік, екеуінің атауы да білезік. Мынау қыл білезік, мынау нар білезік дейді. Мына жерде 650 грамм күміс бар. Мына жерде 50 грамм күміс бар. Сонда санаңыздар, мынау 650-ді 50-ге бөлетін болса, 11, 12, 13 болып кетеді. Мынандай 13 білезік шығады бұдан. Аға, құдағы жүзік туралы әңгіме болды ғой. Мынау құдағы жүзік екі саусаққа тағылатын қыздың анасы ұлдың құдағиына сыйлайды екен. Менің қызымды өз балаңдай қабылдадың, сіңді. Қызым бақытты жерге, жақсы құтты жерге барды. Мен қызым үшін енді қам жемеймін. Менің ризашылығым деп құдағиына сыйлайды екен. Мынау жаңағы екі жақ, ұл мен қыз, ортадағы тұқым. Сөйтіп екі саусаққа тағатын құдағы өзі. Алла қаласа, құдай қаласа осы саттың бәрін осы жерде, осы шаңырақта жасауға тырысамыз.
buna pandemiye deyken beri oldu mu? İşten sayılmay, kolay ağamda baylandı da kaldı. Ben bana, ana yolu özüne kesken de küz ayıma, sonra gelin birinci rekti bir şeydim. Yani gelin, mine gelin de, ınğay gelmeyi. Şimdi hoş olup işkene tığız olup kaldı. Ülkene, kaldı oranda bir kezisi oldu, can sürükte oldu, sütüp. Bir okun üç koyanda demekse, sert tüsüp ağılığa da geldim. Bırak, buna ağılığın kezisi o, mağın kerimet əsir verip dur. Erikşe, ülkene, özün şanırağın boğanın giyin bi, sağınğanın giyin bi, onun için bir erikşe yapıp dur men için. Sondan, men öyleyim, bizdiñ ağılda şıkkan öyle jigitler bar. Talorganda Baktıbay bar, erigende mine birge kelip otur. Erikke köp rahmet, meni koldap osında kelip, erik aytty, şama gelse, men biraz ağılda bolam, kösetem, üyretem. Zergerlik önerge, erittikende zergerlik öner tek. Бірақ енді қол өнер болғаннан кейін зергерлік өнер ғана ол аз болады. Қыздарға тоқмамен айналысу керек, ұлдарға ағашпен айналысу керек. Подручный материал дейді ғой, бізде қандай материал бар, сонымен айналысу керек. Бізде не көп? Жүн көп. Жүн деген қалада мысалы проблема. Бәрін жүн іздеп кетеді. Ауызда жүн деген мен оны әлгі әгі не деуші жүн алғыштар, тер алғыштарды өткізбей, соны пайдаланып, әгін өңдеп, түтіп, бояп, әгіден керемет дүние жасауға болады. Еңбекқор елдер не қып екенін білмеймін, осы оңтүстік жақтың қазақтары өте еңбекқор. Мен қалай барып жүрмін, бір ойнап жүрген баланы көрмейсің, барсам үйінде кілем тоқып отырады. Кілем тоқып отырады үйінде. Бірақ соның олар жемісін жейді, ертең оның нәтижесі үлкен құт береке келеді. Сондықтан еңбек қор болу керек. Мына егер қол өнермен айналысам дейтін болсаңдар, ойынды, ойын сауықты, қыдыруды ұмыту керек. Интернет, ана мынау қызық не болса соны, Инстаграм, Ютуб бәрін қою керек. Ютубты тек білім алу үшін ғана, Ютубтың бәрі бар. Инстаграмды тек өздеріңді жарнама жасап, елге көрсету үшін ғана пайдаланыңдар. Кез келген мына соцсет дейді ғой, мына ақпаратты жүйені тек пайдаға ғана асатын саттармен айналысу керек. Егер қолда гаджет болса, смартфон болса, оны тек пайда келетін, зиян емес пайда келетін істер істеу керек. Сол айтайын дегенім. Маған бір қалада, маған шеберханаға келді бір адам. Мен анда жүрдім, мұнда жүрдім, көп нәрсе істедім, ешқайсынан онша пайда таппадым. Мен өзің сияқты зергер болайыншы дейді. Мен айттым, жарайды, зергер болсаң, онда саған мынандай зат керек болады, мынандай құралдар керек болады. Соның бәрін жазып ал дедім. Сөйтті де қағазға бастады, не керек деп. Бірінші, екінші, үшінші, бесінші, 10-шы, 20-шы деп әл жазып жатырмыз. Бұның бәрі не үшін керек демейді, бұның бәрі зергер болу үшін керек. Сонда біз зергер болу үшін ең негізгі құралдардың саны 30-ға жетеді. Ең негізгі құрал. Ал тоқмашы болатын болсаң, ол жерде жіппен бізгені. Онда аз зергер болу кішкене қиындау. Оны алыс болғаннан кейін құралдар көп нәрсе расходный материал дейді, күнде пайдаланатын, бітіп қала беретін. Ол арау, анау не дейді, шлифовальный круктар, неге лобзикке пилкалар, бормашинкаға щеткалар, солар бітіп қала береді. Соны үнемдеп ұстап, артығымен алып қойып, әгіні бір дұрыс жүйеге қойып істемесе, оның бәрі ысырап болады да, бастаған жұмысты бітіре алмай қалатын кейде сондай жағдай болып жатады ауыл жақта. Сондықтан соның барлығын бір сауатты бір жүйе жасау керек. Сол үшін мен ерікті шақырып отырған. Енді ерік ауылда достар бар.
жәрдем беріп, көмектесіп бір-бірімізге сүйеу боламыз. Ауылда осы мектепте қолөнерге жақын балалар бар ғой? Бар ғой, жаңа шақыртып едік қой. Бізде мына 11-ші сыныпты бітіріп отқан Төкен атамыздың немересі бар. Сол сіздің ұсан ба деп жүр қазір осындайға жақын. Сол болған жас жақсы жас. Сол атам немересі мына Білісбек ағаның бауырым баласы ғой. Осыған жақын жас суретке қабілеті бар. Сол биыл 11-ші сынып дайындап отыр. Енді мына 9-шы сыныптар рұқсат болса, мен мына Естай Серікбайұлы ағаларыңыз келіп отыр ғой, осы қара шаңырақтан бітіріп шықты. Яғни есебетке келіп отыр. Сіздерге келіп, өзінің мына жасалған мына дүниенің барлығы осы ағаларыңыз көз майын тауысып, өзінің қолымен жасаған дүние. Несіне үшін келіп отыр? Яғни өзім сияқты тұлға қалыптасса екен. Осы өзім сияқты осы ауылдан, осы мектептен бітіріп шыққан оқушылар өзім сияқты болса екен, артына шәкірт тәрбиелесем деп келіп отыр. Осы жасалған дүниенің бәрі, бұл тек қана теледидардан көретін, тағы басқадан көретін, мынаның бәрі жай нәрсе емес, осы қажырлы еңбектің арқасы. Осындай артынан шәкірт қалдыру мақсатында осы ауылға келіп отыр. Яғни осы сіздердің араларыңыздан осындай оқушы тәрбиелеп, осындай үлкен қазаққа еңбегі сіңген тұлға тәрбиелеп деп келіп отыр сіздерге. Түсінесіздер ғой. Сондықтан биыл мына 9-шы сынып, 10-шы сынып, 11-шы сынып оқушыларының арасынан міне қыз балалар, ұл балаларға сіздерге арнап келіп отқан жайы бар. Өзінің жаңағы басқада жұмыстарын жиі жинап қойып, уақытын, алтын уақытын қиып отырып, арнайы нәрсенің бәрін алып келді. Мына бір нәрсені қарасаңыздар өте даптайын. Бірақ мына дүниені жасаудың өзіне қаншама уақыт, қаншама жүке, қаншама күш қуат керек болады. Бұл қазір қарасақ біздің қолымыздағы бір ойыншық секілді былай қарасақ. Шын мәнінде бұған қаншама уақыт дүние кетеді, қаншама тер кетеді. Осыны дайындау үшін қайтты осындай бала күннен бастап арман қиялға беріліп еңбекпен жасалған дүние, еңбекпен және біліммен келетін нәрсе. Түсінікті? Сондықтан қазір ағаларыңыздың суретке түсіңіздер, тағы да дүниелерін айтады, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Ағайларыңыз үлкен институтта сабақ береді, арнайы осындай дәрістер оқиды. Сондықтан осы артымнан, өзім алған ауылымнан, өзім туған ауылымнан, өзім оқыған мектебімнен артына шәкірт қалса деген мақсатпен деп отырмын. Біз енді мына 11-ші сыныптар, биылғы 9-шы сыныптар, міне сіздер қайда барасыздар? Болашақ мамандық, міне осы мамандықтар, яғни эксклюзив заттар жасайтын. Білесіздер ғой, сіздерге тағы да айтамын, арнайы болашақтағы өлмейтін, қазіргі табысқа қажет болатын мамандықтардың бірі осы. Түсінікті? Өйткені қазіргі заманда талап етіледі арнайы таза заттарды және өте қолдан жасалған қарапайым зерделік нәрселер қазір заманды талап етеді. Қазір білесіздер, автомат машинканың дәуірі. Барлығы автоматтан шыққан, барлығы робототехникамен жасалған дүние. Бірақ мынандай дүниелер қазір үйлердің төрлерінде, әрбір музейлерде арнайы адамдар, бар адамдар, бағалы адамдар ғана тағып жүреді бұндай. Кім таққысы келмейді, кім салып жүргісі келмейді мынандай дүние. Бірақ бұндай арнайы адамдардың қолынан шығады. Түсінікті? Сондағы болашақтағы осы мамандықтардың бірі осы. Міне ағайларыңыз келіп отыр, жаңа да тағы айтып отыр. Мамандықты түсуге, жатақханамен қамтамасыз етуге, сіздерді қолдап арғыртай жетектеуге, сіздерге ұстаз болуға көмектесем деп көріп отыр. Мұғалім емес, ұстаз деп отыр. Түсінесіздер ме? Әрдайым өмірде шәкірт ретінде, ұстаз ретінде арнайы келіп дүниесімен бөлісіп отыр. Рамазан орныңыздан тұрыңызшы. Міне жаңағы 11-ші сыныптар оқушымыз осы жерде екен, Төкен атамыздың немересі. Биыл арнайы осындай мамандыққа міне сізге бола келіп отырмын. Яғни осындай маман иелерін іздеп келіп отырмын. Осы ауылдан шықсақ деп келіп отыр. Қазір тағы да сөйлесіп жатырсыздар. Сұрақтарыңыз болса қоя отырыңыз. Құрмет қазақ халқыға игі қалар артыңдар деп қазақтың кемеңгер ақыны Сәбит Дөнентаев айтқандай, бүкіл қазақ еліне зергер аға болып танылған Естай шебермен сұхбаттаса аласыздар. Сұрақтарыңыз болса зергердің өзіне және шәкірттеріне қоя аласыздар. Мен зергерлікпен айналысқаным былай болды. 81-ші жылы оқуға түстім бар. Біз енді осы орта Абай орта мектебін бітіргеннен кейін
өзіміздің білген қолымыздан келетін нәрсені барып жасадым ғой. Сонда барғанда маған бәрі күлді. Бұл жерде не бар ғой, қабылдайтын комиссия мүшелері. Бәрі шақырып отыр, бір-бірін шақырып отыр мұғалімдер, ұстаздар. Берген мына жерден самарода кеп тұр, көріңдер деп. Мен үш жерден қағаздың бетіне қағазға майлы бояумен кескін жіпті жасадым да, оны қағазды бүйтіп ұстап аламын ғой. Орайын десем, автобустың ішінде майысып қалады. Сонымен әдемілеп тұрып төртке бүктедім де дипломатқа салып алдым. Бұл кезде дипломатты ұстау мода еді ғой. Сіз дипломатпен барғанда, әгер комиссияға кіріп көрсетейін деп ашсам, жаңағы төртке бүктелген қағазым майлы бояумен жабысып қалған ғой. Аша алмаймын, көрсете алмаймын. Салған суретімді көрсете алмай жатырмын. Соны ана мұғалімдер енді оларға күлкі ғой, күлкі керек. Достарым шақырады. Берген мына жерде бір художник келіп жатыр, соның суретін көремін деп. Әлгі майлы бояу бір-біріне жабысып қалған зорға дегенді ашып, ол мына жақтағы бояу мына жаққа жабысып қалған, не салғаны түсініксіз. Соны басымды сипап айттым, мынау жақсы болған кеше. Осылай болып қалыпты деп әлгі нетіп жатырмын ғой, кітап оқып жатырмын. Сөйтіп барып түскем көркем сурет училищесіне. Сонда айтты маған, егер оқуға түскім келсе, мына жерде кішкене бос орындар бар. Бір үлкен мәртебелі адамдар келгенде солардың алдында ұялмай көрсететін ештеңені болады ғой. Мына затты бере саласың, ол затты түсіндіріп керек жоқ, ол зат өзін өзі айтады. Сондай деңгейде жасалған заттар бар. Ол затты адам ұстайды да, саған ешқандай сұрақ қоймайды, әлгіден бүйтіп қарап-қарап, одан ләззат алады да, сүйсініп, ұстап-ұстап, тамсанып, бүйтіп қойып қояды. Сондай заттар болады. Сондай бір өз көңіліңнен шыққан, кейде болады, сенің көңіліңнен де асып түседі. Айтады ғой, превзошел ожидание деп айтады ғой. Сондықтан бір мақсат қоясың, соны тырысып әлгіні жасайсың, дайындаласың, ізденесің, сөйтіп барып ең соңғы нәтижесінде сен ойламаған жерден одан да асып түседі. Сондай заттар бар менде бірінші. Ол менің асат аяғым бар. Сол асат аяқтың основасын алып, кеше Түркістанға, соның композициясын Түркістанға қойдым. Үйге маған келген үлкен тапсырушылар барлығы қолдап, 15 группа конкурсқа қатыстық, сайысқа түстік. Сөйтіп оның барлығы мүсіншілер, оның барлығы монументалист, мықты суретшілер, бірақ соның ішінде зергер болып мен ұтып кеттім. Өйткені менің жасаған затым өте сәтті шыққан. Сол затты сасын ол соны алды да, соны композицияны соған қарап, содан қалған идея содан арғатып тарады. Сондықтан мен Аллаға мұнда бір рахмет айтамын, шүкір деймін, тәуба деймін, сөйтіп маған бір сәтті дүниені жасатқанына. Ол болады, бір затты өте сәтті формасы, оның көркемдік жағы, оның пропорциясы, оның түсі, материалы, оның бірнеше материалдың бір-біріне деген байланысы, сол барлығы сәтті болып жақсы шықса, сол зат сені пәленбай жыл, сол зат саған қорек болады. Неге? Өйткені мен сол затты, заснову сол затты аламын да, сәл ғана өзгертемін де, ұсынамын. Оны аламын да, тағы да сәл ғана өзгертемін де, сөйтіп, бір жыл, екі жыл, үш жыл, бір затты бірнеше түрлі қып, 10 жылдың ішінде қайталап шығады. Көрдің бе, бір сәтті затқа шыққан зат саған 10 жылдай қорек болады. Оны сен бір затпен шектеріп қалмайсың. Бір сәтті затқа жасалған зат саған сондай 100 затта келеді. Оны болады ғой, бір әдемі киім тігесің, сол киімді айналдырып киесің, оның бір түсін өзгертіп жібересің, түймесін бір жағын ауыстырасың, оның жағасын саласың, жағасын алып тастап киесің деген сияқты ғой. Сол бір жақсы сәтті шыққан туынды ұзақ уақыт саған қорек болады. Мен сонда кімдерге, студенттерге айтам, бірінші курстан бастап айтам, сен мен бірінші курсқа келдің, қазірден бастап сен дипломды ойла деймін. Олар күледі,
Маған дипломға дейін қайта өмір сүру керек. Мен айналайын. Сен қазірден бастап істесең, бір дұрыс бағыт алатын болсаң, осы сессияны, келесі сессияны дамытып-дамытып, сонда 4 жылдың ішінде дипломға барған кезде сенде міне деген шедевр болады. Тек сол бағытты ақындап ұстап отыру керек. Сәл өзгертіп, сәл өзгертіп, дамытып, қосып, арғаты дамыта берсең, көркейте берсең, ол бір керемет туынды болады. Ол қалай қой? Ол не болмасын? Әңгіме болсын. Мысалы, бір әңгімен жазып шығасың, ертеңінде оқып шығасың, біреуге ұнайды, біреу саған замечание жасайды, әңгіме аласың да толықтырасың. Ертеңінде толықтырасың. Ол әңгіме ақындап-ақындап, арғыда романға айналып кетеді. Сол сияқты ғой. Ол өлең болсын. Кез келген нәрсені бір ғана туындысымен шектелмеу керек. Оны арғыда дамытып, өсін. Сондықтан өзің де өсесің, сенің дүниең де өседі. Сөз кезегі Бөрібай ескерткіш қорының жетекшісі Қасымов Берікбол Төлегенұлына берілді. Бауырлар, менің есімім Қасымов Берікбол. Осы ауданның асылы Нұрбүл деген жерден шыққан. Өмір бойы осы ауданда қызмет етіп келгенмін. Ауыл шаруашылығы саласының маманымын. Осыны қылшаға талай аралап кеп, осы жерде жаңағы колледжде талай аралаған үлкен кісілердің бәрімен бірге қызмет жасадық. Мына соңғы жылдар енді естіп жатқан шығарсыздар. Бір жарым жылдың төңірегінде ауданда болып жатқан өзгерісті мына Бөрібай батыр бабамыздың ескерткішін тұрғызып соны ұйымдастыру жұмысымен айналыстым. Қош болса. Оның демеушісі жерлесіміз Тұрсында да есімжанып деген ақын соның отбасы ашасын төлеп бір жарым миллион теңге ашасын бағамыз туралы үлкен қайғы беретті жан жақты кітап басылып шықты. Енді айтатын әңгіме жетпіс жылдай кеңес үкіметінің қарамағында болдық та біз біраз кішкене қағажу көрдік. Тарихымыз ұмытылды. Артық сөйлеуге қорықтық, артық ата бабамыздың атын айтуға да атам бай болып еді, би болып еді, қажы молда болып еді деп айтуға да жасқанған уақыттар өтті. Оның бәрін өздеріңіз білесіздер шет жағасын. Ал енді соның біреуі осы Бөрібай батыр бабамызға қатысты. 1930 жылы ел әбден аштыққа алынған кезде Совет үкіметіне қарсы Бөрібай көтерілісі болды біздің ауданда. Аудан орталығы Ақсу болған, одан басып алып 26 наурызда басталып, сол бір айдан кейін Совет үкіметін құлатып біздің аталарымыз жаңағы біраз билік құрды. Соның кейін үкімет келіп әскерге қырды, жойды. Содан Ақсу ауданының сол кездегі аты 28 жыл құрылған. Қазіргілер 30 жыл қазіп жүр. Бір тарихты бұрмалау үшілер. 28 жылы Бөрібай ауданы болып құрылған. Ол кезде Райымбек ауданы, жаңағы Қарасай ауданы деген бірде бір ондай аудан болған жоқ. Жалғыз батырдың ішінде, осы Алматы облысында Бөрібай батырдың атындағы ауданымыз болған. Соған жаңағы Бөрібай көтерілісінен кейін орыстар зерттейді ғой, не Бөрібай кім? Елдің бәрі Бөрібай деп шығып, ол соның ішінде жүрген адам екен деп ойлаған ғой. Ол Бөрібай осылардың апайлардың ұраны атасының. Соның кейін бар айтқан, егер мына Бөрібайдың аты тағы естілсе, халық тағы көтеріледі олар ұранысы. Сондықтан бір ақ күнде ауданның атын Ақсу ауданы деп өзгертіп, Бөрібай батыр туралы барлық еріктерді жойды. Жан кісі жырау деген болған, соның Бөрібай батыр деген дастаны болған. Атақты сегіз сері Бөрібай батыр деген дастан жазған. Оның кейін Қожаберген жырау сол соғысқа қатысқан Елімай деген дастанын бәріңіз білесіздер ғой, Қаратаудың. Сол жерде Бөрібай атамыз туралы билеп айтады. Бостырып Жалайыр мен Наймандарды, Алтай мен Алатауды қалма қалды. Жалайыр, Қоңырат, Найман, Бөрібайға бойына Сарысудың қоныстанды дейді. Сонда жаңағы ұшыр ұлы елді аман алып қалған атамыз. Оның бәрін түгел жаңағы 30 жыл көтерілістен түгел алып құртқызды. Бірде біреу қалған жоқ. Тек Елімай дастанынан, жаңағы қиманнан, жаңағы бірақ шумаққаны қалды.
kalganı jağın bir boy turalı birde birde yer kalmadı. Sonra 70 yıl, onun geyingi egemendik alğan 20 yılın bir 90 yıl boyu bir boy atanı ağızı ala almadık. Olay önce Sovet Ökümeti kulağı mende, onun geyinde komünistler basıqatıp durgoy hazır. Öyle. Sonuçtan o süresinin altın çarıkta şıxarayak degen oymen, o su bir boy batırdan eskerkişi tozu. Үкен қиындықтар кездесті, қарсылықтар болды, сөйте тұра атаның аруағы қолдады, ел қолдады, азамат қолдады, ел жалпы күн көрудің өзі қиындап, 42 мың теңгеге қарып қалған уақытта біздің Ақсудың халқы өзін өзі көрсетіп, осы соғыс кезінде де біздің ата-аналарымыз күн көріп, балашаға тәрбиелеп, өсіргенін тағы да біз бір дәлелдедік. Мынадай ел үйінен шыға алмай қалған кезде біз мынадай бабамызға асқақтатып ескерткішті тұрғыздық. Бүкіл Қазақстан мойындап жатыр мынандай заманда сендерге көзсіз ерлік екен ел жағында кендіріп кеткенде шақ қалғанда сендер жаңағыдай осындай үлкен құрылыс тұрғызып үлкен қаражат жаңағыдай осындай ескерткіш тұрғызу деген өте қиын шаруа деп барлығын ойлап сөйтіп жатыр. Сол аздаған ғана осының басында тұрған бір таңғалдырған 5-6 жігіт ауданның оның негізгі мақсатымыз мына өсіп келе жатқан балаларымыз тарихымызды білмей солар қаралсын, солар мақтансын, осындай батыр бабасы болғанын көріп біз неге батыр болмаймыз, біз неге осы сияқты жаңағы ел мен жерді қорғамаймыз деген рухта тәрбиеленсін деген ойменен осы ескерткішті тұрғызып едік деген мақсатымызға жеттік деп ойлаймын. Өйткені қазір барлық жаңағыдай өткен кеткен адамның бәрі сол жерге барып басына барып құран оқып жаңағыдай суреттеріне түсіп осы бір қуаныштарын звондап айтып жатады. Енді осы балалардың ішінде сол елді қорғайтын жерді қорғайтын талай үлкен мықты азаматтар әлі амандық болса шығады. Енді біздің осы ұйымдастыру алқасының шешімімен мына жаңағы кітап басып шығарды осы мектептерге бөрібай тану сағатын енгізіпкенбіз. Енді бір себептермен өтпей жатыр, бірақ та енді бауырым елді өзі өтеді ғой, программасын жасаттырып осы кітаптың ішінен алып барсын оқушысына жаңағыдай несіне көтеріп алатындай сондай мөлшерде жаңағыдай сабақтан өткізуге тырысыңдар. Енді бөрібай атамыздың насихаттап атында турнир өткізіп жатырмыз. Осындай соның нәтижесі ары қарай дамытып мына 61-ші жылы турнир бастаған қызыл тудың аты орта азияның чемпионы болған соның ескерткішін жасаттырып жатырмыз. Ілияс атамыздың Қазақстан бойынша бала мүсіні жоқ екен, сол үшін 12 жастағы баласының суретін алып жаңағы бөрібай атамыздың қасына бала Ілияс деген ескерткіш жасаттырып жатырмыз. Сондай Естай сияқты танылмай жатқан тұлға өте көп. Ақсу ауданынан шыққан небір атақты адамдар бар, бірақ оны біз өзіміз елдегі ескерткішін шақырмаймыз. Олар мына жаққа енді келгенде ыңғайсызданып менен сондай едім деп шауып келмейді ғой, оны біз іздеуіміз керек. Біздер олар жаңағыдай елге келіп ауылға келіп бірге халықпен таныс деп соның бастамасы ретінде ең бірінші кездесу мінекей Естай бауырымызбен ауылында өткізіп жатырмыз. Ғана жаңағы аудан басшылары жаңағы депутаттар қарсы алып осы жағдайда өздерінің тілектерін ниеттерін білдіріп жатыр. Мен туған ауылыма келіп жатырмыз. Бұл біз осындай азаматтармен мақтанамыз. Мына жаңағы өздеріңіз шет шығасын сіздіңіздер Түркістан қаласындағы қазақ хандығы деген үлкен монумент, ол қазір бүткіл түркі дүниесіне танымал дүние болды. Мына сол дүниені жасаған адам мына біздің ауылдан шықты деп біз мақтан қыламыз. Соны жаңағыдай аудан басшыларына да айтып жатырмын, мінекей осындай осындай адамдарды тәрбиелеп шығарған біздің ел, осы мектеп, осы ауыл. Мысалы жаңағыдай шетелден алып келген ешкім жоқ, шетелден келген бала емес, шетелден оқытып келген адам емес. Мына өзіміздің берген тәлім тәрбие біздің ата бабаларымыздың берген жаңағыдай үлгіні өсі, соның арқасында осындай адамдар жүгіп жатыр. Ілияс шанс өтіп те жаңағы болашақпен бітірген жоқ қой, ол кісі де бүкіл қазақтың өмір негізгі жолын салып кеткен адам. Міне осындай осындай жалындар әлі де болса шығады, мына балалардың ішінен әлі талай ғалымдар шығады.
Osoldan çıkan jaŋar Tayyip abimiz de misal sol sıyakta adamdar köp koy bizdin. Aşın Sara abimiz misal osunu barlıktardan jaŋarga ömürün önürü kılıp osu ballarımızga üyrütüp osuları tärbiyeleyip elin jerin süyüp ölsün. Ana osu oturgan sizler ana перестройка басталып үтүп үтүп алып кийин заман басталганда көп адам чыдай албай ауылга качып кеткен, калага кеткенде калдыңыздар мы мынке. Ел аман болсун, жер аман болсун, не бир кыйынчылыктын баарын басымыздан көтөрдүк. Ошол жерде бизге тәүбе кылганга турпак өсүрүп жатырбыз, бизге балдар тәрбиелеп жатырбыз. Энди өзүм жумушумдун багында ар түрлүү зат болду. Энди бир кездери биз бир 400 доллар күнүлүк беретин болдук ауылдагы тургундарга. 2 жылга жанында Hayır, basınsız buralarına kadar kesin turist olduğundan 400 dolar. 400 dolar değil, yeksi. Yeksi ile buralar. Sonradan canada halı batır. Sonra bir gün Oskos Ağaç'tan dağıtma etmeye koydu, bir bağırım geldi. O bir kez olsun üstünde bana yani 400 dolar çarek. Takmütüm de sayıp dedi, hadi bir zavukka yedi koyadı. Sütçüp, turba tıkan yüz sat bozdum yedi, aynı takmüt cesel bakın. Yani pısıkları cesel bakın. Yani solun iyi yürekliyim. Solun dedi bir dostum alıp geldi. Onun dostum benim olsun. Hayır buna kaydıralım sen dostum iyi bitip buladı mı? Babalı buladı mı? Yok kaydıralım peki. Tabii senin son şeyin ananı çıvay tutun kaydı. İyiyim takım çasalganın İngilizce bir de çıvay almayım. Ütkene iki aydan giyin şişenin yılın bir ürünü bir gıdasın. İyiyim ağına iksir almayım. Мен мына жыл қаламда кешен ас берем. Мен мына елден қалғым келмейді. Анамның алдында қарызымды құтылам. Берем десең шыным осы, бермесең өзің бүлді. Ақ құрсын емешке. Сиыры да құрсын алтып. Сондай намыс қой жігіт осы ауылдан шыққан айтайын деген. Жаңағы анасына ас бере алмай қалды деп елдің алдында жерге қарап қалмайын деген намыстанған жігіт. Осы қосығаштың азаматы. Onlar halde var o sol azamat. Sosun özüm oğlayım. Yani bizim azamatlar kandı. Bizim yer alır. Anam kalay kılmıyor deydi. Sol zaman, kıyın zaman oldu. Eşkın as vermesi de kına koyması cümüşü yok adamda. Bırak, yani, özün arzalarında zürüyü, terbiyesi, özünün yani, ruhu bir azamat ben kösöktü. Ondan sol ağır, beni olsun, olsun sizler sizler. Ondan Осында мен естасияны үлкен азаматтық тәрбие шығардыңыздар. Енді мына Бөрбай батыр қорының ұйымдастыру арқасына біз Бөрбай батыр атындағы медаль тағайындаған болатынбыз. Ол жаңағы басында сол жаңағы Бөрбайдың ескерткішін салған адамдарға жаңағыдай көмек көрсеткен, ерекше көмек көрсеткен адамдар мол Георгий сияқтыларға соларды мектепті артынан мынандаймен қостық. Ақсу ауданын қазақ халқына танытқан сыртқа Ақсу ауданының атын шығарған адамдар да осы медальмен марапатталсын деген жаңағы депутаттарға қойып осы плакаттар жасаған болатынбыз. Сондықтан мынау Түркістандағы дүниесі арқылы біздің Ақсу деген ауданды, кішкентай ауданды бүткіл қазақ еліне, қала берді түркі дүниесіне танытқан үшін Естай бауырымызға Бөрібай батыр қорының атындағы медальді лайық деп Таубай Естай Серікбайұлы ұлтты көтеру жолындағы еңбек үшін Матай Бөрібай батыр медалімен марапатталады. Келіп отырған Естай жаным енді кішкентай күнінде оқып жүрген мектепте сендер сияқты оқыған кезінде осы мектептің бетке ұстар оқушысы болған. Ол футболға да қатысады, хоккейге де қатысады, тенниске де қатысады, өнерге де қатынасады,
литературный монтаждардың бәрінде кім жүреді, Таубаев феста жүреді. Бұл дегенің алдыңғы қатардағы бала болған. Соның өзінде сабағы тек қана 5. Бірінші класстан бастап, 10-шы класс бітіргенше бұл отличник болып шықты. Бұл кісілердің семьясы мен бала шағасының бәрі отыды. Жақсы оқыған балалар. Бәрі отличник болғаны бар, арасында ударник болғандар бар, міне осындай семья болған. Өте тамаша кісілер, ата-анасы қарапайым, өзі маған қайнаға болып келеді. Енді ол кісінің атын атамай қояйын. Серік кім? Естайжан. Шыққан шыңың биік болсын. Ешқашанда тұғырыңнан түспе. Қайда жүрсең де аман бол. Семьяң бақытты, бала-шағаң сенің арқаңда бақытты өмір сүре берсін жаным. Мына монументіңді естіп WhatsApp-тан оқығанда қатты қуандым. Тура не өзім жасағандай болдым. Мен мына 64-тердің барлық отырған оқушылармен мақтанам. Мен сендермен мақтанам жаным. Менің төбем көкке екелі жеткенде Санжар айтам, міне Естайды көрдің ба? Анау Түркістанға апарып осындай монумент қойды міне жаным. Осындай еңбегің жана берсін. Қайда жүрсең де бақытты бол. Сіздерге де рахмет. Келіп ескеріп мынандай медальмен құттықтап жатқандарыңызға құтты болсын жаным. Қайда жүрсең де аман бол жаным. Бақыт Кәріпұлына бізді тек сабақтан емес, тек жоспи тәрбие емес, бізді өмірге үйретті. Бізді бір-бірімізге деген махаббатымыз даже араларына түсіп, бір енді бозбала мен қыз енді бойжеткен, енді 9-10 класта бәріміз сезім пайда болып, бір-бірімізге деген болды ғой арамызда. Соған дейін араласатын. Сен ана баланы ренжітпе деп қызға айтатын, жігітке барып айтатын, сен ана қызды дұрыстап, ана қызды құрметте бағала деп сөйтіп бәрімізді тәрбиелейтін. Бірге неге барамыз? Церковскіге барамыз, құлша ашимыз, неге тамыр жинаймыз, көкірі жинаймыз, не жасамадықпыз бәріміз? Картошкаға барамыз, дұңғандардың қауын барып теретіміз. Сарымсақ ашитынбыз. Соның бәрінде бізбен бірге тамақ ішіп, бізбен бірге дайындап, бізбен бірге доп ойнап, бізбен бірге істіп танысуға барып сөйтіп жүрген Бақыт Кәріпұлына мың да бір алғыс. Ендігі сөз кезегі Балжан апамызға берді. Құрметті оқушыларыма, Естай енді, мен өзі көп сөз білмейді. Бақытты бол, айналайын, қадамын тұзағынан болсын, балашыған аман болсын, мұны алып жатқан медалым құтты болсын. Өркейе бер, көркейе бер, балашыған аман болсын. Барлықтарың да аман болыңдар, айналайын. Оқушылар міне ағайларының несіне көтеріп, сендерді сондайға жетіндер, армандарыңа жетіндер. Құтыдан жақсы баға алып, аман есен өтіндер. Ауылымыздың еңбек ардагері Төкен ата Естай Серікбайұлына бата береді. Ата бата. Құдайым оңласын, жақтылы заман орнасын, жамандық елге болмасын, уайым мен қайғы дерт кеудемізге толмасын. Қысалаң мына заманның қиындығы қыспасын, тарғалаң мына заманның тартылығы қыспасын. Кері кеткен заманның кеселі бізге тимесін, кез болып тағы құл заман құлдыққа басты үймесін. Қара керей қабанбай, қанжы алып бөгенбай, баян бабам қолдасын. Қысылғанға жар болып, қыдыр бабам оңдасын. Барлық қалқым аман боп, тұныштық елге орнасын. Егі менді елімнің басынан бағы таймасын. Қазағымның қарылы туған жерде жайнасын.
Ел басқарған азамат ұрпақтың қамын ойласын, жоқшылықтың қамытын мойнымызға салмасын. Кеңпейілді қазағым Наурыз күні жайылған дастарқанын жимасын. Жадыраған жайраңдар чап күлкісін тимасын. Құдайым өзі жар болып қалқынды бар ел сыйласын. Нарбала кездесу кешімізді өзімен аяқтайыз. Барлықтарыңызға зейін қойып тыңдап, кешімізге ат салысқандарыңыз үшін мың алғыс. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Құрметті оқушылар, ауылымыздың ақсақалдары, мына Естай Серікбайұлы, Берік Төкенұлы, мына арнайы уақыттарыңызды бөліп, біздің осы алтын ұя шаңырағымызға келгендеріңізге мың да бір алғыс. Өткенде Естай ағамызға да бір алтын құлағына алтын сырға қып тағып жіберген болатынбыз. Осы өзіңіз шыққан алтын ұяңызға өзіңізден өзіңіз сияқты із қалдыратын шәкірт тәрбиелейік, арнайы кабинет жабдықтайық, сол өзіңізден қалған нәрсені өзіңізден қалған осы шәкірттерге тағайындайық, осыған баулайық деген ұсыныс жасаған едім. Енді рахмет көп осы ауылда шығады. Сізді оқытқан, сізді осы тәрбиелеген осындай ардагер ұстаздар осы жерде бар. Бұл киелі жер, киелі сахна, киелі шаңырақ Абай деген. Бұл жерден әлі де биік-биік ұстаздар, оқушылар шығады, өзіңізден де шәкірттер шығады. Мына еңбегіңізге жеміс тілейміз, отбасыңызға амандық тілейміз, береке бірлік болсын, күш қуатыңыз арта берсін, елімізді әлемге танытатын жағдайға жетіңіз. Енді осындай карантин жағдайына, осы қым қиғаш заманға қарамастан осындай жағдайға келіп атсыздар. Мына осы оқушыларымыз тек қана сіз осы сіздердің жақсы жақтарыңыз алсын, сіздердің жетістіктеріңе жетсін. Енді мына біздің аз ғана сый сияпатымыз бар. Ол енді қазақ болғаннан кейін жөн жоралғысыз болмайды. Сондықтан да аз да болса көптей көріңіз деп біз бір шапанымыз бар. Ел жер деп келгенде басқа да дүние бар ғой, бірақ енді ол көңілде. Ауыл деп аунап келгенде, осындай аңсап келгенде, ауылым деп келгендегі осы Дархан ауылдың пейілі, осы ақжалғыта жерлеріміздің пейілі, осының барлығы сізге ілтипат. Сондықтан енді жетістігіңіз, көрген қызығыңыз көп болсын. Çok rahmet.